401-шісепте сыр құрылысын құрылғыштарының 1-бригадасы 15 айда бітіреді болса, 2-бригадасы оның 3/2-сіне тең уақытта бітіреді дейді. Құрылғыштардың 2 бригадасы бірлесіп жұмыс істесе, сыр құрылысы неше айда салынып болады дейді. Сонмен 1-айда 15 Сонмен 1-құрылышы 1-бригаданың 15 айда бітіретіні белгілі болса, 2-бригаданың оның үштен 2 сіне тең екенін айтып отыр. Сонда 15-тің біз үштен екісін таба саламыз яғни он бесті үштен екіге көбейте саламыз сонда қысқаратын бөлшектерді қысқартамыз үшпенен пенен он бесті қысқартамыз мұнда бес қалады да бесті көбейтеміз екіге ол тең болады онға демек бұл бізде т екі екен бұл бізде т екіге тең демек он айда бізде екінші бригада бітіреді екен өздері істейтін болса енді бізге айтады екі бригада қосылып отырып қанша уақытта бітіреді дейді сонда бірінші бригаданың бір айда табатын бірінші бригада 15 айда бітіретін болса бір айда олар жұмыстың 15 бестен бір бөлігін бітіреді ал енді екінші бригада он бөлік ал енді екінші бригада он айда бітіретіні белгілі болса біз ал енді екінші бригада он айда бітіретіні белгілі болса бір айда олар оннан бір бөлігін бітіретінін білеміз енді осы екеуі қосылып отырып қанша бөлігін демек бір айда олар жұмыстың қанша бөлігін бірігіп отырып бітіретінін табуымыз керек мінекей теңдікті құрдық енді шығарайық ортақ бөлім 30-дан береміз сонда мұнда 5 барады сонда мұнда 2 барады ал мұнда 3 барады 2-ге 3 тоғысатын болсақ 5 болады осы тең болады бізде 1 бөлімінде x-ге содан арғарай жағарадын болсақ Содан арғарай жазатын болсақ, 30 бенен 5-ті қысқарты аламыз. Сонда мұнда 1 қалады, мұнда 6 қалады. Сонда 6-дан 1 тен болады. 1 бөлімінде x-ке. Енді тенгілікті Енді бөлшектерді айналдырып шығайық. Сонда x тең болады 6 болады. Демек, 6 айда 2 бригада бірігіп отырып, осы жұмысты бітіре деген. Жауабы 6 ай. 704-ді есепте. Бақ 2 шүмектен аққан сумен 2 сағатта, ал 1-ші шүмектен аққан сумен 3 сағатта толады. Егер баққа су екінші шүмектен ғана ақса оның үштен екісі неше сағатта толады дейді алдымен біз екі сонымен екінші бакты сонымен екінші шүмектен ғана ақса қанша уақытта толатынын алдымен тауып алайық ол үшін біз былай жасаймыз екеуі бірігіп отырып екі сағатта бітіретіні белгілі енді біз бір сағаттағысын жазайық бір сағатта бірінші шүмек сол бақтың бір сағатта бірінші шүмек сол бақтың үштен бір бөлігін бітіреді бір сағатта бірінші бақтың 3 үштен бір бөлігін толтырады ал енді екінші шүмек бізде екінші шүмекті біз білмейміз сондықтан бір бөлімінде x дей саламыз осы екеуінің қосындысы яғни бір сағатта бірінші шүмек және екінші шүмек қосылып отырып екі сағатта бітіргені болатын болса демек бір сағатта олар сол бактың екіден бір бөлігін толтырып қояды екен осы жерден x ті таба саламыз бір бөлімінде x тең болады бір бөлімінде екі азайтылған үштен бір енді ортақ бөлім бере саламыз сонда бір бөлімінде x тең болады ортақ бөлім 6 болады мұнда үш барады мұнда екі барады үштен екіні азайтатын болсақ әлбетте бір болады теңдікті айналдырып түсе саламыз жаңағыдай сонымен x тең болады 6-ға болады демек 6 сағатта екінші шүмек бір өзі тұ демек екінші шүмек 6 сағатта толтыра алады екен бірақ бізге айтады сол бактың үштен екі бөлігін қанша уақытта толтырады деп енді біз былай жасаймыз бір сағатта екінші шүмек сол бактың алтыдан бір бөлігін бітіретіні белгілі демек осы алтыдан бірді қандай да бір т уақытқа көбейткен кезде бізде үштен екі шығуы керек осыны табайық сонда т тең болады бізде сонда т тең болады үштен екі сонда т тең болады үштен осы т ны табайық ол үшін теңдіктің екі жағында алтыға көбейте саламыз мына бөлігін біз алтыға көбейтеміз келесі теңдіктің бөлігін алтыға көбейтеміз 6 менен алты қысқарады мұндағы 3 пенен 6 да қысқарады сонда 2 қалады мұнда сонда t тең болады 2 көбейтілген 2 қалады 2-ні 2 ге көбейтсек 4 болады демек 4 сағатта біздегі демек 4 сағатта үштен екі бөлігін демек төрт сағатта үштен екі бөлігін толтырады екен жауабы төрт сағат жауабы төрт сағат